Атырау қаласы мен Құрманғаз ауданында ұзындығы 345 километр болатын бөгет салынып жатыр. Есіл мен Жайық өзендерінің су деңгейіне үздіксіз мониторинг жүргізіліп жатыр. Республика бойынша 10 мыңға тарта тұрғын үй мен 3 мыңнан астам аула аумағынан судың бағыты бұрылды. 16,4 миллион еріген қар суы сорылып шығарылды. 60 мыңға жуық адам өз үйлеріне оралды. Уақытша орналасу пункттерінде 6 мыңға жуық адам бар. Құтқару және тасқын салдарын жоюға 11 мыңнан астам адам тартылды. Петропавл қаласы мен Қызылжар ауданында залалсыздандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Құтқарушылар Қызылжар ауданының прибережная ауылының тұрғындарына азық-түлікті және оларды вахтовкамен барар жеріне жеткізуде. Қостанай облысы төтенше жағдайлар департаментінің күштері мен құралдары Петропавл қаласының Подгора шағын ауданында су тасқынына қарсы жұмыстарға кірісті.